Облыс әкімі Нұрбек Нәлібаев өнер орталығының құрылыс жұмыстарымен танысты. Еске салсақ, 1000 орындық өнер орталығының іргетасы 2022 жылдың шілде айында қаланды. Қазір ғимараттың құрылыс монтаждау жұмыстары толығымен аяқталған. Бүгінде нысан шәріленіп, сырлануда. Екі қабатты нысанда мәжіліс залы бар, үйірмелерге арналған бөлмелер қарастырылған. Жалпы бұл нысанда симфониялық, эстрадалық және ұлттық өнер бағытындағы концерттік бағдарламалар, түрлі форматтағы қоғамдық іс-шаралар өткізілетін болады. Жалпы құрылыстық құны 3 миллиард 700 миллион теңге. Біз бұл объектіні бірінші ақпанға дейін қабылдаймыз. Объектің жалпы алаңы 10 мың квадраттың үстінде өте үлкен ғимарат. 3 деңгейді. Енді бұл өте жақсы салынған объект деп ойлаймын. Өйткені мен өзім көріп тұрсам, сырты бәрі травертин. Бұған да шамалы облыс әкімінің тапсырмасымен біз өзгерістер енгіздік объектіні әдемілеу үшін.